Батыс Қазақстан облысындағы Сырым өткізу бекетінде жүк көліктерінің ондаған шақырымға созылған кезегі пайда болды. Себебі қазанның 22-сінен бастап шекара қызметімен мемлекеттік кірістер комитеті экспорттық бақылау жүргізіп жатыр. Мұның соңы осындай қиындық туындатқан. Қазір осы ғана шекара бойынан оралған әріптесіміз Ерденбек Жылқайдарұлы бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Ерденбек, кеш жарық, шекарадағы өткізу пункттерінде қалыптасқан кезек туралы соңғы ақпараттармен бөлсеңіз. Рахмет, Әнуарбек, армысыз Астана, қайырлы кеш Қазақстан. Я біздің түсіру тобы осы шекарадан осы қазір ғана оралды. Өкінішке қарай, бұған дейін әлеуметтік желіде жазылған шекарада кептеліс туралы ақпарат рас болып шықты. Біз Қазақстан жағынан 130-дай жүк көлігін санасақ, жүргізушілердің сөзінше Ресей жағындағы кезек ондаған шақырымға дейін созылады екен. Тіпті тәулік жарым бойы шекарада тұрғандар бар болып шықты. Қаншама машина, қаншама фура мында тұр. На Россия жақтан, Қазақстан жақтан толып қалған машина. Фурадағы кісілермен сөйлесіп қарадым. Олар айтады, біздер 27 сағат тұрмыз дейді мында, 27 сағат. Соның ең бас мәселесі, мына үлкен бастықтармен сөйлесіп қарағанда, олар айтады, мына жолды үлкейту керек. Таңғы 6-да келдік, ел қатары өтіп жатырмыз. Кегезде бір 8 сағат машинаның көптік аздығына байланысты. Ең ұзақ тұрған жаман ғой. Ұзын сонары кезек жүргізушілердің жүйкесін жұқартып, азаматтардың алтын уақытын алып жатқаны ақиқат. Шекарашылар кезектің соңғы аптада, яғни шекарада экспорттық бақылау енгізілгеннен кейін пайда болғанын айтады. Ал мемлекеттік кірістер департаментінің өкілдерінің сөзінше, экспорттық қадағалаудың кезекті көбейтуге қатысы жоқ. Мониторинг өткізу тауарға ілеспе құжаттарды көшірмелерін түсіру арқылы жүзеге асырылады. Яғни жүзеге асырылады. Ол 2-3 минут уақыт алады. Қазір осы таңда атқарылып отырған жұмыс осындай. Көшірмесін аламыз, сосын орталыққа жібереміз. Ары қарай анализ талдау жүргізіледі өткізілген тауарлардың. Ол салық төленді ме, ары қарай талдау жүргізіледі. Экспорт бақылау жата ма. 2-3 минуттың көп болғанда кейбір ілеспе құжаттарында 100-ден астам тауар атаулары болады. Оның өткізіп шығару дейтін мен ойлаймын, ол көп уақыт емес. Дегенмен әр көлікке қосымша 3 минут керек десек, 100 көлікті жіберуге 300 минут, яғни 5 сағат уақыт қосылады. Ал күніне 800 жүк көлігі осы өткізу пункті арқылы шекарасыз қиятын ескерсек, кезектің күн санап артық келе жатқанын аңғаруға болады. Бізбен бірге бүгін мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департамент жанындағы мониторинг топтың мүшелері де шекараға барып, жағдайды көзбен көріп қайтқан болатын. Дәл қазір комиссия мүшелері мен тиісті құрылым өкілдері мына менің артымдағы ғимарат облыстық мәслихат ғимаратында жиналып, қалыптасқан жағдайды оң шешудің жолдарын талқылауда. Осы жиында ортаға тасталған ұсыныстың бірі экспорттық бақылауды шекарашылардың мойнына жүктеу, яғни тауардың тегі мен төркіні, көлемі мен құны туралы ақпаратты солардан алу. Тағы бір естігеніміз, келесі жылы Сырым өткізу бекеті кеңейтіліп 8 жолақты болып қайта салынбақ. Астана, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, құрметті көрермен. Батыс Қазақстан облысынан тікелей байланысты әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы болған еді. Біз ары қарай жалғастырамыз.